Әнші әрі актриса Ақбота Сейітмағамбет Инстаграм парақшасында жаңа суретін жариялап, елді шошытты. Желі қолданушылары әртіс үшін алаңдаушылық танытып, оны сұрақтың астына алған. Онда өнер иесінің беті қызыл түсті бояуға боялғанын көруге болады. Оқырмандар әншінің бет әлпетіне бірден назар аударып, ол үшін алаңдады. Алайда актриса бірден көпшіліктің үрейін сейілтіп, бұл жаңа фильмдегі образ екенін айтты. Бәрі дұрыс па, әлде кино түсірілімі ме? Бүгінгі күннің шындығы, дұрыс айтасыз, осылай балалар үшін деп шыдап жүрген қыз келіншектер өте көп бүгінде. Көзімен көріп жүрміз, деп жазуда олар. Дегенмен әнші қоғамда отбасылық зорлық-зомбылыққа тап болып жатқан әйелдер жетерлік екенін жеткізді. Егер видео ұнаса, лайк басып, видео астына өзіңіздің пікіріңізді жазуды ұмытпаңыз. Видеоны ұсынған Ice KZ каналы.